Дәрістеріміздің тақырыбы ол 1 жас 4 айдан 1 жас 6 айға дейінгі аралықтағы балалардың сөйлеу тілінің дамуы. Бұл жерде де жаңағы импрессивті және экспрессивті. Келесі біздің дәрісіміздің тақырыбы 1 жас 4 айдан 1 жас 6 айға дейінгі аралықтағы балалардың сөйлеу тілінің дамуы. Осы жас аралығында балалардың сөйлеу тілінің дамуы, сөйлеу тілінің импрессивті жағының дамуы және сөйлеу тілінің экспрессивті жағының дамуы параметрлері бойынша қарастырылады. Сөйлеу тілінің импрессивті дамуы бойынша балалар заттық атауларды білдіретін сөздерді түсіну қажет. Яғни дене мүшелерін, бет бөліктерін білдіретін сөздерді түсініп, өзінен көрсете білу немесе ойыншықтан көрсете білуі қажет. Одан бөлек бала жының алдында жаңағы 3 заттан тұратын сурет қойылады. Яғни 3 сурет қоямыз да, одан кейін баладан сұраймыз. Сол кезде бала айтылған суретті көрсете білу керек. Екінші жаңағы іс-әрекетті білдіретін сөздерді түсіну қажет. Бұл жерде қарапайым нұсқауларды орындай білу керек. Қолыңды бер, бетімнен сүй, немесе орныңнан тұр деген секілді қарапайым нұсқауларды балалар орындай білу керек. Одан бөлек балаларға мысалы әрекеттерді орындау ұсынамыз. Яғни сол жағдайда біз баланың әрекеттері түсінуін тексере аламыз. Ол әрекеттерді орындау кезде орындықтың үстіне отыр, немесе қуыршаққа тамақ бер, төсекке жат деген секілді қарапайым нұсқауларды баладан орындау сұраймыз. Бұдан бөлек қарапайым қатынас барысында қолданылатын сөздерді түсінуін тексереміз. Ол жерде жаң болмайды, сау бол, ыстық болса деген секілді мысалы қарапайым қатынас құралдарын қолданамыз. Бұдан бөлек жалпылауыш мағыналдағы сөздерді түсіну. Яғни резинке итті бер мысалы, немесе пластмассадан жасалған итті бер мысалы, үлкен итті, кішкентай итті бер секілді нұсқауларды ақырында бере бастауымызға болады. Бұдан бөлек кеңістікте орналасуы және оны білдіру мақсатында септиктерді қолдану, яғни соны түсінуін тексереміз. Яғни машинені жерге қой, кубикті машинаға сал деген секілді жаңағы кеңістіктік нұсқауларды бала түсіне бастау қажет. Бұдан бөлек екінші жаңа параметр бойынша экспрессивті сөйлеу тілін тексеру. Бұл тексеру барысында жеке түрде балалар онтогенездің алғашқы дыбыстарын, жаңа тіл арты дыбыстарын, одан тіл алды дыбыстарын жаңағы айта білу керек балалар. Бұдан бөлек әртүрлі ашық буындардан құралған көбінесе екі буыннан тұратын сөздерді балалар айта білуі қажет. Мысалы ұқсас буынды сөздерді, мысалы мама, папа, одан бөлек екі ашық буыннан тұратын бала, бөпе деген сөздерді айта білу керек. Бұдан бөлек экспрессивті сөйлеу тілінде баланың белсенді сөздік қорлары болу керек. Ол жаңағы заттық атауларды білдіретін сөздердің атауы. Яғни ол жағдайда одан бөлек сөздерден бөлек мысалы бұл кім, бұл не дегенде балалар дыбысқа еліктеулерді қолдану арқылы жауап беруі бұл қалыпты деп есептелінеді. Бұдан бөлек бала жаңағы аморфты былдыр түрінде екі сөзден сөйлемдерді айта бастау керек. Мысалы мама бе деген секілді мысалы ақырындап жаңағы фразалар пайда бола бастайды. Бүгінгі біздің лекциямызды тыңдағандарыңызға рахмет.